Ал Қарағандыдағы 2,5 мыңнан астам оқушысы бар нөмірі 101-ші мектеп лицейі бизнестің көзін айналған. Сыртынан қарасаң кәдімгі мектеп, кіріп шығып жатқан оқушы ұстаздар, ал ішінде жиға шығаратын шеберхана бар. Оның қызметі қаншалықты заңды, заңсыз екенін прокурорлар анықтайды. Тексерістің қорытындысы 2 күннен кейін белгілі болады деді. Бір қызығы, шеберханада ағаштан жасалған үстел орындықтарды оқушылар дайындайды деген цех инженері жиһаздардың бағасын белгілеп те қойыпты. Қаладағы мектеп-лицейлердің бірінде кәдімгі үй жиһаздары дайындалатынын естіп тапсырыс беруді жөн көрдік. Телефон арқылы өзін серікпін деп таныстырған азамат тапсырыс қабылдауға дайын екен. Тіпті орындықтар мен үстелдерді қалауыңызша дайындаймыз деп ағынан жарылды. Тек тапсырыс берсеңіз болғаны, түрлі түстегі матамен қапталған тауарды аз уақыттың ішінде әзірлеп береміз дейді. Может быть, готово что-то и там есть, может понравится, я вам скидку сделаю. А цвет какой вы хотите? Цвет, ну, вообще темный надо. Вы из наших стульев выберите, какой вы хотите, мы под него цвет вам сделаем, постараемся. Мектеп қабырғасында дайындалатын жиһаздардың құны мынадай. Ағаштан жасалған үстел 44 000 теңге. Арқасы бар орындықтардың бағасы 7800-ден 16 000 теңгеге дейін. Дүкендегі жиһаздардан еш айырмашылығы жоқ үстел орындықтарды дайындайтын мектептегі шеберхана міне. Бір емес, екі бірдей шеберханада да жұмыс қызу қарқында жүріп жатыр. Ал жиһаз жасауға телефон арқылы тапсырыс қабылдаған Серік есімді бұл азаматқа түсірілім тобы аса алмай қойған жоқ. Шебер Хананың жұмысы заңды, цехта тек оқушылар жұмыс істейді. Что мы не здесь это производим, во-первых. Во-вторых, у нас есть уставы школы, что мы имеем право оказать услуги населению. Прокуратура өкілдері мектеп-лицейді тексеруге кірісті. Қызығы, шеберханада күні кеше ғана тұрған құрал-жабдықтарды білім ошағынан таба алмадық дейді. Бұл әрекеттері және бейнеде көрсетілген, бұл заңсыз болып табылады. Әрине, бүгін барды. Біздің қызметкеріміз соны тексеріп, бірақ та қазіргі уақытында бұл шеберханасында жаңа видеода көрсетілген стол нелер жоқ. Тексеріс әлі 2 күнге жалғасады деген құзырлы органдағылар тілшілер көрсеткен бейне жазба бойынша ғана әзірге заңсыз деген қорытынды шығарды. Бірақ түпкілікті шешім бірер күннен кейін шығады. Ал білім беру заңының 63-ші бабына сәйкес оқу орнының ережесіне енбеген жұмыспен мектеп қабырғасында айналысу заңсыз дейді құқық қорғаушылар. Айта кету керек, аталмыш мектеп-лицейдің бір жылдан бері басшысы тағайындалмаған екен. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро 1-ші арна, Қарағандыдан.